көше атауларының өзгеруі салық төлеушілерге қиындық туғызып жатыр. Мәселен, Өскемен қаласындағы бұрынғы Тәуелсіздік даңғылы Нұрсұлтан Назарбаев болып өзгерген соң, ондағы кейбір тұрғындарға жер және мүлік салығы туралы хабарландыру келмей қалған. Ал Борыш қазанның біріне дейін жабылуы тиіс деп енді ел асығып жатыр. Сағат 9-да келді, міне 11-ден 5 кетті, әлі алдымызда 30 адам бар. Таң ертемен кезек күтіп, тікесінен тік тұрған бұл елдің көбі салық үшін берешегін біле алмай жүргендер. Жылда жеткізілетін хабарландыру биыл жетпеді дейді. Кейбір салықшы теңгесін тиынына дейін төлеп қойсақ та, тағы да салық басқармасынан хабарлама келіп, бастарының қатқанын айтады. Алдымызда міне көріп тұрсыз ғой, енді бір 20 адамдай бар. 20 адам енді бір кісіге ең қырғанда жарты сағаттан, ең соң 20-ға көбейтсеңіз. Ал салық басқармасындағылар мұны қалыпты жағдай деді. Әзірленіп жатқан бірыңғай базада сәйкеспеушіліктер көп кездескен екен. Актуализация мына уполномочен органдарының данныйдарымен дұрыс келмей қалды да, соң кешірек берілді ол рас. Бірақ та қазір барлық извещениенің бәрі таратылды, Қазпоштамен түгел енді келіп жатыр елдер. Қазпошта хабарламаны салық басқармасының базасы дұрыс болмаған соң апара алмағандарын айтады. Қаладағы көше атауларының өзгеруінен 4000 салықшы ескертусіз қалған. Ал қазанның бірінен кейін төленбеген салық сомасына өсімпұл қосылады. Өскемен қаласы бойынша жиналуы тиіс мүлік салығының мөлшері 213 миллион теңге, жер салығы 37 миллион. Бұл халықтың 2018 жылғы үй, саяжай, гараж сынды ғимараттарын қоса есептегендегі мемлекетке берешегі. Бұдан өзге төленбеген 240 миллион теңге көлік салығы тағы бар. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.